Қайырлы кеш, қалайсыздар? Бүгін сағат 8-де тікелей эфирге қосамын деп айтқан болатынмын. Альфия атты психолог, тета-практик, энерго-коуч. Сол кісімен әңгіме құрайық, сұрақтар қояйық деп. Егер сандық психологияға не то что сенетін, соны қабылдайтын адам болса, егер осы прямой эфирді көруге болады, мүмкін керекті ақпарат ала аласыздар. Мен де өзіме керекті ақпараттар аламыз, сұрақтар қоямыз. Альфия, сәлем. Сәлем, қалайсыңдар? Жақсы. Жақсы. Альфияны бүгін енді қазақша сөйлетіп кішкене қинаймыз. Альфия негізі солтүстік жақтың қызы болғаннан кейін орысша көп сөйлеген, орысша оққан, бірақ дегенмен жолдасы Атыраудікі, сол себепті Патраудский қазақша да күшті біледі негізі. Атырау дейсің, көргеніне қуаныштымын. Иә, Патраудский. Так. Жақында Альфиямен бірге кездесуде болғанмын. Жалпы мен өзіме де қызық болды. Жаңа сандық психология. Негізі кейбір кездерде менің бір фактілер точно шыққан кезде мен кәдімгідей көңілім бұрып қараймын сол нәрсеге ше, сеніп. Сондықтан маған жалпы қызық. Я думаю, ол қазіргі уақыттағы жаңа бір бағыт, я вообще изучение себя, да, тоже изучение человечества, да, это, наверное, какой-то отдел тоже. Сондықтан бұл жалпы тета-практика, энерго-коуч профессиясы туралы бір айтып жібересіз бе, Альфия? Енді тета-практика дегенмен, это, знаете, интуиция қазақша қалай болады? Интуиция, развитие своей интуиции, да? Алдын ала сезу, иә, интуиция? Да. Интуиция деп айтамыз енді, болжау алдын ала. Мен сездім, не болатыны. Қанда ол не? Бірақ та біздер деген, так, интернет завис. Так, все слышно? Естіліп тұрмын ба? Иә, естіліп тұр. Интуиция деген бізде адамның бәрінде бар. Адамның бәрінде бар. Просто біздер деген информацияны қазір көп аламыз ғой. И өз-өзіміздер естімейміз. Біздер деген негізі өзімізді естісек, өз жолымызбен жүруші едік. Қазір бәрі деген анаған жүреді, анау да керек, мынау да керек. Адам деген өз-өзіңді естімейді. Сол соң кейін бір сұрақты қойсаң, бір 3 секундтың алдында сразу ответ келсе, как сразу, если ответ приходит, первые 3 секунды, сіздің жауабыңыз. Ол деген правильный ответ, первые 3 секунды, так будем говорить, да? Біздер содан кейін бізде логика қосылады. Былай болса болады, анау болса мынау болады, и кетеді да, соң логикамен адам жасамайды. Негізі біздер ең бірінші 3 секунд болса, жауап келсе, сразу сіздікі жауап. Все, онымен жұмыс жасау керек, негізі. Қабылдана біздер естиміз. Мен, например, мастер сюцаймын ғой, сюцай шебермін. Профессиональный мастер сюцай, коучпын. Қазір даже біздің сюцай сабақты берем, да? Орысша да қазақша берем сабақты. Біздер ана жерде күнде жүреміз, да? Күнде жүреміз. Адам деген күнде дене тәртіпсіне келеді. Ең бірінші жүргенде бізде деген көп мида не болады, да? Мысли много. Ананы ойлаймыз, мынаны ойлаймыз, кетіп қаламыз да, ананы ойлап, мынаны ойлап. Содан кейін 6000 шақ жүрген кейін бізде миымызда такой сол миымыз деген покойға келгенде, тек содан кейін келеді сізге сіздің жауабыңыз. Қалай мен осы ситуациядан шығамын? Қалай мен мынаны жасаймын? Здравый
ум, да, включается, да? Да, здравый. Информациядан біз миымыз кәдімгідей ашып жатады дейсіз ғой, көптеген сұрақтар болады иә миымызда, иә, и біз білмейміз точно оның жауабын. А уже өз өзімізден қалған кезде, получается, алты шақ деген ол біршама нәрсе, ол біршама уақыт қой. Сол бір жүріп шыққаннан кейін, значит, біз уже өз өзімізді ести бастаймыз, иә, ішімізде тыныштық пайда болады, иә, менің түсінігімше. Енді коуч деген өзімнің интуиция бар адамда бәрінде энергия бар да, бәрінде, бірақ та біздер оны естімейміз. Мен деген өз өзімді қазір прокачиваю дейді орысша. Она растет. Я адаммен жұмыс жасағанда, содан кейін қазір бәріне уже секрет емес та, жаңа бізге энергияны береді, өз энергиясын береді. Әйел адамдар маған кіргенде неге сессияға, коучингке негізі келгенде ауыра бастайды. Біздер айтамыз, на уровне идет очищение. Менде, например, бір ай 47 жаста уже ойлаған, что у нее этот басталған климакс. А у нее претензии к мужчинам. Бір айда несі келген, кредитеге келген. Ол больницаға жүгірген, соң айтыпты, у тебя месяц. И қазір уже в течение полгода. 6 ай уже жұмыс, уже месячные уже восстановились. Соң кейін тағы да бір әйел не могла забеременеть. Тоже жұмыс жасап, не істеп. По здоровью бәрі 100%, күйеуі де 100% здоров, да? Просто вот в голове. Это вот тоже истина моя. Соң кейін тағы да бір әйел, ол негізі вообще скорыйға кіріп кеткен. Өз-өзіне қарамаған жоқ, вообще негізі ең бір. И содан кейін мен айтам да, вообще маған кіргенде ауырасыңдар деп. То есть очистка идет, эмоциональная очистка, да, головы идет, и на физическом. Почему біздер айтамыз да, на физическом уровне? Потому что все наши блоки, страхи, тревоги не в голове. Они сидят в теле. Психосоматика дейді ғой қазір. Көбісі, да? Психологтар бар, психосоматика, неге біздер ауырамыз да, потому что денеміз ауырады. Уже не может все. И поэтому біздер ауырып бастаймыз. Почему, например, көп әйелдер по-женски ауырады? Потому что претензия еркек. Әкесінен бастап, күйеуге дейін болады да. Менікі, например, көп не злоп болғанда, прям узловой злоп болған. Почему? Потому что деген өзім эмоциямды подавлять етіп, вовремя айтпай адамға да, что мне нравится, не нравится, не выгодно. Өз-өзімді не істеп, да, и потом еще вес набирала. Такая полная была я. Знаете, это не от невыгоды. Поэтому көптеген проблемалар, получается, и особенно здоровьеға қатысты, денсаулыққа қатысты, ол негізі сол біздің психологиямызға байланысты деп ойлаймын. И вообще даже вот көп нелерден мен естігемін, көп әйел адамдардың балалары ауырып қалады ғой тоже, ол да әйел адамның миындағы бір жаңағы блоктар. Ну мен соған сенемін, действительно, былай өмірде бүйтіп практика жүзінде бүйтіп қарап отырсаң, кейбір мамашаларды, да, вот настолько мамаша нервный, неспокойный, андай сондай болса, балалары аурушаң болады екен, да. А настолько мамасы спокойная, андай байсалды, сондай болады, как-то балалары спокойно, особо көп ауыра бермейді, и балалар да спокойно болады екен. И сондықтан мен ойлаймын, что, наверное, баланың денсаулығы көбінесе, оказывается, мамасының вообще состояниесіне тоже байланысты екен, да. Бұрында біз оған вообще көңіл бөлмейтінбіз. Қазіргі уақытта енді ана жерден бір тыңдайсың, бірдеңе, мына жерден бір тыңдайсың, а потом өмірде соны бүйтіп бақылап отырсаң, действительно, да, и так и получается, да. Поэтому энергия, да, много. Лайфхак, да, әйел адамдарға, кто детей воспитывает деймін, да. Біздер, например, бала ауырып қалса, біздер такие, балам ауырып қалды, там, поносит, тошнота, рвота, температура деп, осындай эмоциямен, да, отрицательныймен айтамыз да, балам ауырып қалды, например, мен саған айттым, содан кейін сен ары қарай подружкалар, Альфияның баласы ауырып қалды, бүйтіп қалды, сөйтіп қалды да, и кетеді. Содан кейін мамасы айтады, анау айтады, мынау айтады да, именно отрицательный энергияны. Представляете, балаға содан кейін как ему вылезти из этой отрицательной энергии? Ему очень жаңағы да, ауыра береді да, ары қарай. Поэтому мен көбісіне, например, балдарым ауырып қалса да, мен айтпаймын.
ауырдың ба, мен айтамын, например, все хорошо, все пройдет, да, я тебя вылечу. Ничего страшного, ничего страшного, өлмейсің деп па? Дәл сен сондай. Мен сияқты, мен де өзім балдарыма мысалы тоже солай қараймын. Мен ауырған кезде вообще паниковать етпеймін. Мен өзім шаруамды жасап жүре беруім мүмкін. Дәрісін беріп қоямын да болды, нормально пройдет деп ше. Никогда деп больницаға жүгіріп, мынадай пакет дәрі алып, вообще никогда өйтпеппін. Енді былай проходящий аурулар ғой, енді мысалы грипп, ОРВ, там даже ветрянка, вот ауырды. Мен вообще не паникирую ондай кезде. Вообще балаға қатысты мен не паникируймын. Сондықтан әйтеуір балаларым көп ондай прям аурушаң емес. Поэтому балдарыңыз ауырып қалса, ойбай, балам ауырып қалды, бүйтіп қалды, сөйтіп қалды, лучше айтпай қойыңдар. Спокойно өздерімен шықтап дегенде да, баяғыда бабушкалар, біздің апалар, әжелер шықтады ғой біздерді. Именно бәрі айтады да, көз тиді дейді да. Я көз бар, наверное, да, там тағы да бір немесі бар. Далаға шығарып баланы кішкене далаға жерге аунатып, нормально болады да, бала деген жер алып кетеді дейді ғой бәрін. Вот. Или мен деген өз балаларым ауырып қалғанда, тіл көз бәрібір бар да, адамның түрісі бар ғой. Сонда мен деген тұзды аламын, чашкаға саламын да, сумен араластырып, тряпкамен терезенің бәрін сүртіп, соң бетін сүртем баланы, болды. Ондай да бар, иә. Бұрын Қайрат айтатын, мамасы үйге қонақ келгеннен кейін, қонақтар кеткеннен кейін бүкіл ненің есіктердің ручкаларын тұзды сумен бүйтіп жуады екен деп. Бұрыннан келе жатқан, как бы, ну и ырым сияқты, ну и онда бір энергетическом плане бір орны бар, иә, мен ойлаймын мысалы. Да, потому что мен енем постоянно айтып жүреді да, мен үлкен балаларым егіздер ғой, бәрі егіздер, ойбай, еще мен айтамын, әдемі егіздер менің балаларым. Не скрываю, әдемі егіздер. Содан кейін енем постоянно айтып жүреді, беттерін жу, келдің ба, кеттің ба, бетін жу, постоянно айтады да. Беттерін жупса деп. Так что сұрақтарыңыз болса. Да, вот Альфия, енді мысалы қараңыз, сіздің услугаңызға қандай елдер сізге баруы мүмкін мысалы? Қандай елдер келеді сізге? Қандай проблема? Қандай проблема? Әр проблемамен келе береді да, адам. 3 жылда мен уже жұмыс жасап жатырмын да. Целенаправленно енді психологияға кеттім да, целенаправленно жылдай болды. Бірақ та неде өзім бывший военныймен да, военная среда жұмыс жасағам, бірақ та воспитательный отделда. Сонда мен көбінесе әйелдермен жұмыс жасадым да. Содан кейін әйелдермен, содан кейін не отрядтарда жұмыс жасағанда балдармен кружок анау жасадық та. Енді семейный проблемалар көп болған. Именно біздер болғанда. То жас қыздар болады, то молодой лейтенанттар болады да, сондай нелер болған. Сол әйелдермен қалай істеу керек, өкімін тастап кетпесін, или күйеу балдармен тастап кетпесін да. Тем более біздер неде шекарада жұмыс жасадық. Ол деген оңай. Постоянно неге барамыз границаға да, өзім де границада тұрғанмен. Оңай емес та, әйел адамға жұмыс сүруге оңай арада. Өзім өткеннен кейін, отрядта болғаннан кейін, күйеуім жолдасым уже өскен, өзім уже председатель женсовета болғанмен, сол әйелдермен жұмыс жасағанмен. Не істеу керек? Конечно, тяжело, ничего не говорю. Но это нужно пройти, деймін да. Баяғыда андай не болды ғой? Хочешь стать генерала, выйди за... Протри камеру дейді. Хочешь стать женой генерала, нужно выйти за зеленого лейтенанта, пройти все гарнизоны, да, потом ты станешь женой генерала. Так. Конечно, жалпы полиция қызметкері, военный, сондай служить ететін адамдар ғой, солардың әйелі болу, мне кажется, вообще страшно қиын. Да. Постоянно жұмыста көшіп қонып жүреді, өте қиын. И действительно сондай өмірде өзіңді как әйел ретінде, как ана ретінде үйде сақтап қалу, мне кажется, өте қиын, иә. Тем более олардың мінездері де оңай емес қой. Мысалы военный адамдарды представьте себе, қандай болады мінезі.
и соның әйелі болу деген это же тоже мысалы оңай емес. Олда да бір мінез болу керек шығар, наверное, ондай кезде. Потому что ана жерде, во-первых, сен араласатын адам жоқ та, границада отырғанда, маған, например, араласатын адам жоқ, подружкаларым көп болған да, постоянно. Адам жоқ араласатын. Тек қана солдаттар жүреді, еркек адамдар тек қана жүреді. Еще менің күйеуім қыз болған. Ол шықпа, бітпе, сөйтпе, отырасың да ана жерде комнатта. Еще мен ойлағам, блин, қашан мен аяқ ауырып болады. Содан кейін уже не, хоть балдармен кішкене айналысасың да, и то балдар су жоқ, памперс бізге вообще не болған, андай привилегия памперс болған, на выход только дейсің да. Сондай, и представьте, сондай адамдар қазір әлі күнге дейін да, допустим, шекарада қыздар отырады да күйеуінің қасында. Так выбрали мы сами, деймін да, это наш путь нужен был. Ну да. Поэтому военныйға күйге шыққан кезде әйелдер уже білу керек шығар, наверное, қандай уже судьба, да, қандай өмір предстоит, мысалы. Негізі, да, должны быть готовы к тому, что я там, да, красивые погоны, это красиво, но когда это происходит уже в жизни, это уже совсем по-другому. Потому что там это называется бытовая. Бір рет мен даже сестренкаға да ұрсыпсадым да, бүйтеді маған. Вот, енемен тұрам, бүйтем, ауырып неме дейді, шаршап қалдым, күнде шай қою керек, аналарға бәріне сәлем беру керек. Короче, у нее көп возмущение болды да. Айтам, шаршап жүрсің дедім. Ну, неден сен шаршап жүрсің дедім. Шай құюға ма, тамақ пісіруге ма? Ну, неден шаршайсың? Бетіме қарайды. Вот, олардың көңіл күйін бәрін табу керек, бүйту керек, сөйту керек. Не үшін күйеуге шықтың? Бірінші. Екіншіден, мен айтам, сен мен сияқты, ну, мен семья вообще білген жоқ, что у меня реально такие трудности. Мен айтпайын, потому что, да. Я говорю, сен, чтобы постираться, ты кнопку нажала, вещи закинула, вещи постирались, да? Помыть тоже. Ана нелерін салып таста, уже сенің посудың бәрі деген уже жуып тұрады да. Мен деген, например, пленкалардың бәрін жуу үшін маған салаттар суды алып келеді. Оны вручную жуасың, содан кейін жаясың, содан кейін посудың бәрін тоже в тазике, да, то есть представляете, да, какая жизнь вообще у военных. Это может быть казар где-то на заставаларда бар эти все условия, но большинство условий этих нет. Вот, можно про психологию, можно про психологию. Это вот психология жизни, понимаете, это жизнь, из жизни все взято. Хотела немножко рассказать, почему, да, я в психологию пришла, и когда мне многие говорят, что у вас опыт маленький в психологии, я говорю сразу, да, что я в военной системе работала тоже в психологии с людьми. То есть мне нужно постоянно этих жен как бы привести опять в реальность, что не зря выходили замуж, что когда-нибудь это закончится, да, там начнется та нормальная жизнь, которую вы хотите, но через это нужно пройти. И так это в каждой семье. Это не обязательно, чтобы были военные. Вот я не представляю, допустим, Вахид тоже, да, допустим, у тебя свои определенные есть трудности. Вот наблюдай за такими, да? Да, вообще мен всегда айтамын, что вообще семья болып тұру, это қазіргі уақытта қазір ойласам, настолько это трудно. Почему мен олай айтамын? Былай өмірде көптеген парларды көремін да, и знаете, вообще такие разные пары у нас, оказывается, в жизни есть. Өзімізде басқа ешкімді көрмейміз ғой, а на самом деле и столько проблем у семейных пар вообще. В целом, в отношении, в сексуальной жизни, жаңағы үйіндегі ене, ата, анау мынау деген сияқты мысалы. Мне енді как менің нем, что мне интересно, да, мысалы менің өміріне мен өнер адамының келіншегімін, хотя өзім де өнер адамын, но у меня муж тоже как бы человек искусства, да, и оның да өзінің бір қыр-сырлары бар, мысалы, да, то, что ол тоже айлап гастрольге кетеді, көп ответственность мен өзіме қалады, да, мысалы, хотя я тоже как бы активная тоже мама, это женщина, да, и работаю, и это, но тем не менее, оның да бір қиын жерлері бар. Но мен всегда айтамын, вообще өнер адам
Да, тихо. Вот өзінің сферасының адамын таңдаған дұрыс негізі. Ол кезде ортадағы түсініспеншілік, жалпы вообще кішкене өмір жеңілдеу болады. А егер мысалы басқа сфераның адамын таңдайтын болса, как-то кішкене дисгармония болады, мне кажется. Просто мен өмірде сырттай бүйтіп қарап отырсам, сондай өнер адамымен жай өнерге дым қатысы жоқ қыздардың мысалы қосылғандарын қарап отырсам, они просто остаются в тени и как бы никакой роли, и сол жерден маған сырттай біртүрлі бақытсыз сияқты болып көрінеді. Вот реально говорю. Сондықтан мен всегда айтамын, что өнер адамның егер все-таки кішкене болса да өнерге қатысы бар, который оны бір әңгімеде оны может поддержать где-то, да, где-то понять его, да, жаңағыдай вдохновить его чем-то, да, мысалы, или же мысалы, это же творческий человек, он же всегда творит что-то, что песня, что там өлең оқыса да, өлең шығарса да, ән айтса да, домбыра тартса да, мысалы, да, или же там художник, например, рисует, да, и когда эта жена будет это понимать, да, или же муж будет понимать то, что делает жена, или же наоборот, да, то это вообще классно. А когда не понимает и вообще не из этой как бы оперы, да, адам, да, то это очень трудно. Вот сондай моменттерде ең бірінші вообще загвоздка менің ойымша сондайдан шығады. А потом уже вот это бытовухадағы посуда, анау мынау деген сияқты бала шаға. А в целом егер айтатын болсақ, менің ойымша, что именно өнер адамына қатысы келгенде все-таки өнерге қатысы бар, түсінетін вообще өнердің адамы болған дұрыс, негізі менің ойымша. То же самое вы, да, Альфия, например, вы же тоже военные, вы же как бы в этой сфере были, поэтому как бы понимали много что. А если совсем другую сферу адам болса, қиын болар еді мысалы. Жоқ, ең біріншіден мен вообще военный болған жоқпын. Да? Жоқ, военный болған жоқпын. Мен соңғы күйеуге шыққаннан кейін военный еткенмін. Неге? Потому что біздер деген постоянно переезжаем, и работы нету, да? А мне стаж нужен был тоже нарабатывать. И не то, что стаж. Да, в тот момент стаж был, потому что у нас родители как говорили, что там 1 миллион образований нам надо получить, да? А потом типа того, что строить карьеру. И у меня уже на тот момент 3 диплома. Я такая, блин, что мне делать, да, там? Көбісі сондай ғой. Но я такая, блин, хотя бы пристроиться как военный, чтобы, ну, работать. И потом, почему женщинам я рекомендую, например, все чем женщина занята чем-то, да, там, без разницы, чем тек қана үйде бала шағамен күні кешке дейін, да, ол тоже шаршайды. Әйел адам негізі үйдің шаруасынан шаршайды. Әйел адам. И поэтому ол деген жұмыс жасағанда, наоборот, жұмыс жасап жүргенде, басқа жаққа барғанда, шыққанда уже обмен энергии идет, она наполняется. А еркек адам үйде наполняется, а жұмыста, наоборот, истощается. То есть здесь әйел адам, поэтому и говорят, да, вдохновительница должна быть. А чтобы вдохновительницей стать, надо ей выходить, да? Ей тоже неге әйел адам постоянно должна находиться в развитии, что-то искать. Почему? Потому что ол деген балдарға ол тәрбие береді. Әйел еркекке некогда, ол постоянно жүреді емес. Тихо. Әйел адам басқа әйел адамдармен постоянно, например, какой-то бизнес-завтрак или мастер-класс шығу керек, да, адам не тек қана үйде отырмай, постоянно басқа жаққа шығу керек. Вот көбісі, например, ко мне приходят, тоже бывает, что женатые мужчины приходят и говорят, мне неинтересно со своей женой общаться. Да? Я айтам, да, а что тебе сложно, допустим, свою жену куда-то отправить на обучение, да, там, что-то ей купить, чтобы она какой-то курс изучала, ну, для себя. А еле она бүкіл на мен қазір үйге деген үй тамақталып
алу керек та, балаға анау керек, мынау керек. Әйел адам соны ойламау керек. Сол үшін еркекке күйеуге шыққан бәрі забота еркек. Материальный мир не әйел адам үшін жұмыс жасайды. Просто для собственного удовольствия закрыть свои какие-то эмоции деймін да. Әйел адам мен қалай бір пара болады. Әйел айтады, күйеуі жасамайды, мен деген бәрін жұмыс жасауым керекпін, ананы да жасамайды, мынаны жасамайды. Короче, тек қана күйеуін басып жатыр да сөйтіп. Күйеуін жұмыстан бір сағаттан кейін күйеуімен бірге келші маған консультация. Мен еркекті да, әйел адамды да естігім келіп тұр да. Потому что в этой ситуации виноваты всегда двое, деймін да. Соң еркек екеуі кірсе, еркек әп-әдемі еркек. Жұмыс жасайтын, ол деген мебельмен айналысады да, қолдан бәрі келеді. Бірақ та әйел анау да ұнамайды, мынау да ұнамайды, көзі көрмейді, уже тойғаннан кейін уже не знает докопаться деймін да. Почему так? Содан кейін адамға айттым, сене өз өзіңді в порядок приведи, сама спроси, что я реально хочу. Не добивай своего мужа, пока он не ушел налево. Қазір бәрін жасауды, ты просто обнуляй. Күйеуінің достижениясы көбісі әйел адам обнуляет. Анау да ұнамайды. Осындай кезде, получается, вот жаңағы адам өз-өзін ести білу жоқ та. Сол моментте жаңағы подключать как бы здравый ум, да? Действительно, чего мен так придираюсь, действительно, былай здравый умен, честный умен. Біз всегда әйелдер өзімізді жақтап кетеміз ғой. А вот я деген сияқты да, мысалы. Әйтеуір здраво бүйтіп басқа жақтан қарайтын болсақ, как бы с другой стороны, да. Может быть, да, уже басқаша ойлар қалыптасар ма еді да, мен ойлаймын мысалы. Маған, например, біздер Асқар екеуміз үйленгенде, той болғанда, тойдың үстінде бір әйел адам бәрі айтады да, там бақытты бол, балдарың көп болсын, анау болсын, мынау болсын. Бірақ та бір адам айтқан сол кезде, умейте жалеть деген. Біздер бейти, ты должен, тек қана через должен мы разговариваем слово. Что еркек адам должен деп айтады, что әйел адам должен деп айтады. И мы даже детям так говорим, ты должен. Хотя, по идее, мы никто никому ничего не должны. Аяу керек та, кішкене бір-бірімізді. Сонда тек қана бір-бірімізді естиміз да. Сұрақтарыңыз бар ма? Подождите. Кушать. Можем Так, бахт, не слышно. Смотрите, можем разобрать по дате рождения, можете написать дату рождения, можете написать любой запрос. По дате рождения айтады, сандық психология туралы бастадық біз уже әңгімені. Жалпы сандық психология адамның вообще қандай жағынан не береді, как его описание? Жалпы оның мінез құлқын да, солай ма, или жалпы тағдырын ба вообще көрсете алады? Негізі энергия цифры дейміз да, күш қуат. Сол энергияны алғанда, сонда тек қана біз білеміз да, кім екенімізді. Например, мен 4-пін. 13 шілдеде мен туылғам, 4-пін да. 4-тер адамдар честно, нечестно. 4-тер это все революционеры. Ленин революционер, Аблязов у нас 4-ка тоже революционер. Да? Тоже, мы такие негативщики, нам вечно что-то не нравится. Кто родился вот 4-е, 13-е, 31-е. Вот сейчас один запрос скинули, 30.09.1978. Так как я еще люблю говорить про деньги, ақша туралы көп айтамын да, мен неге адамдарда ақша бар деген жоқ та. Мына кісі
например, да, 30 сентябрь 1978 жылғы бесконечный код денег заложен, уже заложен. Бірақ та мына жерде несі жетпейді, білімі жетпейді да. Қалай мен деген мына ақшаны табам, білімі тек қана жоқ. Негізі 30-шы қалай санына туған эго деген я хочу знать, бәрін білгім кеп тұр деп айтады да. Содан кейін адамдарды бөледі умный тупой деп. Үштіктер, үші 21-і 12-сі туылған, сол бәрі үштіктер. Содан кейін олар деген адамды таңдайды. Образование бар, жоқ па? Образование жоқ адаммен олар сөйлеспейді деп айта береді оларға сразу. Вот. Біздер деген адамды бөлгенде, мен, например, адамды бөлем честно, нечестный, да? Мына кісі деген умный бөледі. Сен деген бақыт работает, не работает, результативный, нерезультативный деп бөлесін адамдарда, например. Адам уже 50% энергиясын біздер деген жоғалтамыз. Бізде ұстаз да Жанат Қожамжаров айтады да, адам бәрін жақсы көру керек, кімді жақсы көрмейтін болсаң, оны просто не замечайте. Бізде мына жерде мораль ғой, менікі мораль, честно, нечестно, мына адамның моралі да тупой, умный деген. Мен свою честность хочу навязать всем, чтобы все были честными. Но не хотят все люди быть честными. И от этого я раз. Мен бөлем ба? Мен мысалы тоже бөлем. Тупой, умный деп. Мен сөйтіп, мен бөлем сразу. Тупой, умный деп, мысалы, честно говорю. И мен уже бір сөйлегеннен ақ уже адамды аңғарып алам. Тупой или умный. И уже соответственно сөйлеймін. То есть мен оны не істемеймін, андай, ой, мен онымен не буду общаться деген емес. Мен уже соответственно буду общаться. Мы же так, андай, не істейміз ғой адамдарда. Жол табамыз ғой общение. Бірақ ондай адамды бөлуге болмайды да, әркімнің адам бәрінің несінде уже. Например, дата рождениесінде уже потенциалы бар. Мына кісі, например, 30-шы туылған, ол деген наставник. Кім 30-шы, почему олар умный тупой деп бөледі да адамдарды? Мына үштіктер туылғанда дейді, әлемде кітап ашылады дейді, білімнің кітабы ашылады дейді. Олар уже, например, 3 ер бала, үшеуі де үштіктер. Оларға бірдеме айтып, я знаю деп отырады, мен білем дейді. Мама, мен білем дейді. Айтпай ақ қойшы, мен білем дейді. Білмесе де білем деп айтады да. И олар легко, мына балалармен, үштіктермен сабақты мен жасамаймын, Мансурмен, например, сабақта отыр қоймда, 7-ші класста. Мен тек айтамын, Мансур, сен уже бәрін білесің, тек бір рет оқыш, болды, уже білесің. И реально олар действительно біледі. Бір рет оқыған соң олар біледі, қалай жасау керек. Оларға инструкциямен жүретін адамдар. Бәрін, например, негізі балаларым, можете неде тиктокта олар нелер, блогерлар айтады ма? Медийная личность деймін да, тиктокта. Например, Эйр Астанада жұмыс жасайды, біреу аэропортта жұмыс жасайды. Олар, например, авиационный колледжді бітірген, соң айтып жүрген, мен Эйр Астанада жұмыс жасағым кеп тұр, мен Эмирейтсте қазір жұмыс жасағым кеп тұр деп айтады да олар. Не керек, чтобы Эйр Астанада жұмыс жасау керек? Не керек? Олар айтады, тесті оқу керек, ағылшын тілін білу керек, тағы да біріне білу керек. Оның информациясы бәрі интернетте бар ма десем, бар дейді. Оқысайшы дедім. Все, оқыды, бүкіл тесттің бәрін өтіп, біздің Әділбек Эйр Астанаға жұмыс жасап шығып кетті. Енді қазір мамашылар көбісі менен сұрайды, сен қалай Эйр Астанаға мына балаңды жұмысқа орналастырдың? Орналастырған жоқ мен. Өзі кірген 1000 адамнан 10 адам жұмыс. Инструкциясын бересіз, ары қарай просто өзі жұмыс істеп келеді, иә? Балам тоже ары-бері жүрген, тоже қазір аэропортта тоже айттым. Оқы, мынаны оқы, ананы оқы, сонда сен жұмысқа кіресің. Вот қазір екеуді жұмысқа кіреміз деп, я говорю, пожалуйста, тек оқыңдар деп. Жерде Лариса деген ханым 0901 дейді, 1976. Оны қалай сайт? Ана однерка, да? Или девятка?
9-01-1900. Девятка, да? Ол 9 андай адам, как сказать, воинственный характермен. 9-дар вообще негізі туылған, олар андай 9-18 туылған адамдар 9-дар. Воинственный адам. Бәріне көмектесуге дайын болып тұрады да. Системный адам, системада жақсы жасайтын адамдар. Бөлет адамдарды, как? Благодарный, неблагодарный, рахымшылық па? Рахымсыз дейді ме? Сол. Например, мына Лариса деген бәріне көмектесем деп жүгіреді. Бәріне көмектесем. Содан кейін зацикленность бағыр на этом. Біреуге көмектескен, содан кейін сол адамға айтады, маған енді көмектес. То есть 9-дар бүйтеді. Мен, например, миссия 9-дың өзім. Бізде ондай заложено. Мен саған, сен маған дейді. Енді адам, ол бір адамға көмектесті ма, сол адамнан көмек сұраса, а ол көмектесе алмайын десе, мына адам разрушенияға кетеді. Вот, көмектестім, енді сен маған неге көмектеспейсің, неблагодарны, анау деп миында ұстап отырады. И может, у девятки часто рождается, бывает паранойя дейді, параноидтер. Көбісі не признают. Два, 6. Миссия, Лариса, у вас миссия 6. Бізде деген дата рождения, да, бірінші я хочу бар. Мен қалаймын, да, число сознания айтады, 9 сіздікі айтады. Мен қалаймын бәріне көмектесуге. Миссия 6 айтады, мен сендерге бәріне комфорт жасап берем дейді, да. Миссия это наше действие. Миссия деген 33 жасында кіреді бізге. То есть 33 жасқа дейін біздер жүреміз. Я хочу, допустим, мен деген 4-пін, 4-тер көп не цельді қояды да, көп, еще большую цель мы ставим. Я хочу достичь большой цели деп жүреміз, да. Содан кейін миссия, когда заступает, это наше действие. Я хочу, чтобы все были благодарны, моя миссия. Я хочу всем помогать. На кісіде миссия 6. Я хочу создать всем комфорт. И вот будет заботиться обо всех, чтобы всем было комфортно. Вот самой будет некомфортно, но будет всем доставлять комфорт. И от того, что ее комфорт не принимает, она тоже будет от этого разрушаться, ходить. Потом на деньги есть. То есть у нее деньги заложены тоже. Эти деньги есть, и она видит конечный результат своего продукта. Вот. Просто немножко знаний не хватает, как вот реально, чтобы эти деньги всегда были. У миссии 6 они всегда есть. Что бы вы ни сказали, у вас отовсюду деньги идут. Я не знаю, можете написать обратную связь, есть такое или нет. Вот. Вот, Дивара, бақ берген Дивара, 21-05, 1990. Так, 21, сейчас я найду ее. 05, 1990. Тоже тройка. Да, она тоже тройка. Пацанги мен былай айтам, да, 21 майда вот 5 саным бар, да, 5 саным бардар, неде дата рождения, 5 саным барлар, олар адекватные люди дейді, да, все остальные адекватные. Почему это болит? Потому что 5-тер, они такие холодные цифры, воспринимают все, что происходит вокруг, и когда что-то тоже трезво воспринимает. Поэтому мына кісі деген на все ситуации смотрит трезво. Вот. Я беспін, я такая. Да, то есть есть и близкие к этому технический интеллект, да, развит. То есть быстро можете в технике разбираться. Вот. То есть же заложено наставничество, да? Так, 33. Наставничество. Да, наставничество заложено, то есть может кого-то чему-то научить может. Вот. 33 нет уже, да, ей еще? Я не пойму, 33 нету, кажется, да, еще. Вот, слушайте, Вот 30,
Ага. Еще не, тогда не это, какое описание еще? А по годам? Годам что там? Вот смотри, 21.05, да, 1990, единственное, у нее, Зивара, да, у вас очень много эмоций. Две девятки, это вообще люди эмоциональные. Вот только что тоже Лариса там была. Девятки люди эмоциональные. 9, 6, тем более еще миссия 6, да. 6 и 9 это люди, рожденные в эмоциях. И когда мы начинаем эмоционировать, есть эмоции радости, а есть эмоции там, грусти, да, какой-то или еще что-то, да, и мы на этом начинаем терять энергию. Или девятки еще такие, знаете, злятся очень, такие буйные бывают, когда очень реально их вывести, они Мгм. такая не в адеквате может происходить эта эмоция. И вот когда вы Мгм. эту вот злость на кого-то, сами себе скажите стоп. Но я не рекомендую, например, вообще всем. Все сейчас мы, знаете, это там, негатива очень много. 80% адам негатив программы жұмыс қалай өмір сүреді да. Мгм. Кто-то, который вечно живут в претензиях. Нам все должны. Понимаете? И когда у нас вот этот вот негатив, мы сливаем энергию. Потом біздің миымыз жасамайды, қалай мен өз өмірде ақша табамын, қалай мен өз өмірімді жақсартамын. Поэтому сіздерде, когда отрицательная эмоция келе жатқанда, мен айтамын, да, есть такая классная практика. Стоп, негатив. Стоп дегенде сразу вот эти Мгм. останавливаются. И Мгм. өзіңізге сұрақ қоясыңыз, зачем мне сейчас сливать эту энергию на отрицание? Зачем мне сейчас ругаться? Мгм. То есть эту ситуацию потом нужно будет разобрать, зачем эта ситуация сейчас в данный момент для вас сложилась. Такая работа, да, над собой, да? Это Это же особенно трудно. секундно должна Да. работать. Секундно. Ну, Ага. я тоже Сол коучинг. моменте өзіңді тоқтатып, всю Да, свою энергию на позитив или же на хорошие эти, как бы в хорошее направить, да? А біз действительно андай ой бітті күңіреніп все деп сөйтіп кетеміз ғой сразу. Уже мастера ондай. да. Мы тоже вот мастера психологи, что мы сливаемся. Так, Бабсанова, Айжан деген 0307. Прям сегодня все тройки. Все хотят знать. Я хочу знать деген сөз. Я хочу знать, все знания приобретают через упорный труд. Да? Приобретают через упорный труд. Денежный код тоже заложен. Единственное, не хватает знаний. Вот в каком вы направлении хотите двигаться, чтобы зарабатывать там деньги, вам нужно в этом направлении приобретать знания и сразу применять. Сейчас скажу, кто она по миссии 1. По миссии 9. 1. Меня, да? Мне звонили, я отклонила. По миссии 9 тоже вот тоже такая человек на эмоциях. Миссия ТОС это такая эмоции, давай, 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 и такая сразу действовать. То есть у вас анализ уже есть, вообще у троек анализ классно включен, да. Миссия 3 и число сознания 3, они анализируют выгодно, невыгодно. Вообще ваша такой, знаете, сфера вашего предназначения это продажи. Тройки очень хорошо продают. Очень хорошо продают. Они могут продать, как у нас есть такое понятие, мы можем продать родную мать. Вот. То есть, как бы, очень хорошие продажники. То есть, ваша вот эта вот сфера. Если вы где-то в продажах, то у вас это классно получится. То есть, и потом вы еще действуете по инструкции. Вот просто вам нужно приобрести эти знания по продаже. И в эту сферу идти. Вот. Кто еще? 3006. Одни тройки. 3006, 1989. Так, 30. Ну, вот тоже тройка, да, 3006, 1900. Я не вижу эту дату. Тоже тройка. Вот смотрите, есть, вот есть такие числа 10, 20, 30, да? Сейчас вот я на них остановлюсь. 30. Мгм. 10, 20 и 30, кто рожденные, у вас за вашим числом стоит цифра 0. И вот это 0 Мгм. обнуляет. Вы просыпаетесь, бывает у людей, они просыпаются и уже устали. То есть нет энергии. Мгм. У адамдарға Мгм. постоянно энергияны көтеру керек. Постоянно вот это в движении должно быть. То есть таңертең Мгм. бір стақан су ішу керек и далаға шығу керек, да? Ходьба.
заниматься ходьбой. Бір мына 6000 шақты сіздер жасайсыңдар. У вас всегда должна быть поднятая энергия. Все обнуляете. Потом на 30 оны 20-30 туылған бүкіл өзінің достижениясын сразу обнуляет. Они могут изменить свое решение. Сегодня я здесь, завтра я там. Поэтому здесь тоже нужно отслеживать, к чему я иду, что я делаю и для чего, чтобы не обнулять. Бывают такие, что сегодня я живу в Казахстане, все, мне сегодня не нравится, я завтра переезжаю в Германию. И вот обсуждение... Резкие, да? Поэтому обязательно нужно поднимать свою энергию и работать над своей энергией, чтобы не обнулять все свои я. Вот здесь, сейчас я начну вот снизу, да? Число сознания 8, миссия 2, Асель. Ну, вы, наверное, уже точно проходили. Так, это Насима, мой человек. Не буду говорить. Придешь, говорит, потом отдельно. Здесь, говорит, скажу тем, кто вот первый раз, да? 23.07.979. Вообще классное число. 23 туылған, бестер, да? Бестер ол деген 23, бесі 14 туылған. Люди очень коммуникабельные и любят свободу. Это люди, которые любят свободу. Им свобода дороже денег негізі, да? Вот, и на бестер у них фартовое бывает время, это когда с 33 до 36. Вот им будет вести в этот период во всем. И они в этот период должны всего. Потом смотрите, кто воспитывает детей пятерок, не устанавливайте им рамки. Их нельзя загонять в рамки, их нельзя загонять в клетку, да. Олар деген на бестер кері жасайды содан кейін әке-шешесіне кері жасайды дейді ғой. Орысша даже не знаю как. Кері жасайды олар. Оларға деген олардан сұрау керек, что они реально хотят. У них коммуникация очень сильно развиты. И артистизм развит у пятерок. Тоже они хорошо продают и хорошо строят бизнес. Мына содан кейін бала деген 14 жасқа дейін толады ғой, 14-15 жасқа дейін келгенде, мына бестер именно. Оларға нужно дать свободу выбора. То есть 9 классты бітіреді. Их нужно отпустить на свободу. Сен оқы, бүйт, сөйт, это наоборот олар жасайды. А олар деген далада, на бестер, бөтен адамды тыңдайды. Оларға как будто бөтен адам ближе и лучше, чем свои родные. И далада олар өскенде, они добиваются больших высот. Вот у меня есть 2 кейса. Бір қыз бір рет келген, тоже коучингта болған, бір орыс қыз. 14 жасында мамасымен ұрысып қалған. И үйден кеткен. Ол негізі Көкшетаудің бір ауылдан келген қыз, Алматыға келген. Алматыда жүргенде ол деген бір магазинге жұмысқа кіреді. Не знает, где ей жить. В общем, где-то она тут жила на улице. Бір магазиннің хозяйны кіргізет магазинге, пожалуйста, мына жерде тұр, мына жерде жұмыс жаса, оқитын болсаң, өзіңе ақша тап та, бәрін жаса. Мен саған үйретіп берем деген ғой. И что вы думаете? У нее сейчас 3 магазина в Алмате. 28-де. То есть она где и училась, и работала, и сейчас у меня, говорит, 3 магазина по косметике. То есть вот такой вот человек. А бір адам бар, бестік тоже, ол деген әкесі бүйтіп стағанда, ты будешь делать так, как я тебе говорю, потому что я тебя родил, деп әкесі сөйтіп жүрген. Қазір сол бала деген в наркологическом диспансере залетел. То есть ему не дали свободу выбора, как ему дальше жить. Вот как он хотел, ему не давали этот выбор. Вот все делали так, как я скажу. И вот смотрите, пятерки и тройки, это азартные люди. Если они азарта не ловят в этой нормальной жизни, где они ловят азарт? В наркомании, в пьянстве и в играх. То есть он начал играть, в итоге он начал наркоманить. И в таком он состоянии прямо так и проговорил. Мне здесь кайфово, я сам знаю, что я делаю. То есть у них же там свобода получается. И зачем мне вообще думать, когда за меня всю жизнь продумали? Понимаете? Я буду кайфовать сам так, как я хочу. Здесь вот проследите, вот очень много сейчас мужчин, тоже я замечаю, что тройки уходят в азартные игры. Ну и потом всем такой
тоже, да, звоночек, әйелдерге особенно. Почему еркек адам ойнайды, наркоманияға кетеді и арақты ішеді? Потому что ему не хватает любви. Тек қана сол үшін адам кетеді азартқа. Когда не хватает любви и внимания. Вот. Такие нагрузные темы, бақыт такая зависла. Жоқ, ойланып отырмын ғой, мен всегда тыңдаймын да, сосын өзімнің ойларыммен салыстырып отырамын всегда. А как я думала, как я как бы анализировала деген сияқты. Ага. Здесь такой же 14.08.1983 Онбергенова деген. Тоже бестік, да? Бестік тоже все делает через упорный труд. Миссия оказать там. 13. Миссия 7. 7. Вот смотрите, она такая двигалась, такая коммуникабельная, все так круто. Но сейчас ее предназначение, она, наверное, сейчас увлекается такими духовными практиками. Что-то хочу изучать, что-то неземное. Вот она такая, звезда у нее включилась, все должны меня видеть, замечать. Такой вот человек. И в хаосе немножко. Из них получается классный кризис-менеджеры. Если вы занимаетесь, допустим, бизнесом каким-то, да, или обучились на менеджера управлять, то есть у них развита 100% интуиция Мнагазлавар, Умбергенова, да, вот я сейчас ее читаю. То есть она может в любую компанию устроиться кризис-менеджером. То есть она может зайти туда, да, и видеть, что происходит в компании. Она не понимает, как это делать. То есть логики там нет, но знает, как выйти из этой ситуации. Но если она в плюсе, а если она человек в хаосе, она наоборот еще больше хаоса видит, да? И будет резкие движения предпринимать. То есть здесь нужен такой анализ должен быть. Хотя анализ тоже заложен. Она развита у нее харизма своя, анализ есть. Все действия нужно делать через анализ, потому что миссия 7 очень много денег теряет, резкие решения принимает. Миссия 7 это такая, хочу сделать здесь и сейчас и быстро, реализовать свою цель быстро. Гитлер. И число жеті и миссия жеті, они именно такие. Тез жасайтын адамдар, да? Без анализа жасайды, содан кейін теряют деньги до 200%. Бізде бір бизнесмен бар, Астанада бір крупный бизнесмен, ол тоже миссия жеті. Ол айтып берген да өзінің историясын. 15 минуттың ішінде $15 000 потерял. Понимаете? Просто поверил, что там можно быстро заработать деньги. Вложил туда $15 000 и потерял. Рискованно, да, как бы, да? Да. Очень быстро теряет деньги именно миссия 7. Поэтому все нужно делать через анализ. Вообще мы все должны действовать через анализ. Көбісі біздер деген адамдар деген анализді қоспаймыз, да? Допустим, бізге бір какой-то информация келді, и мы начинаем сразу действовать, потому что мы хотим видеть сразу результат. Бізде адамдар жадность, қалай қазақша болады? Қалай жадность? Пайданы тез... Сараңдық па? Пайданы тез алғымыз келіп тұрады. Анализді қоспаймыз. Негізі анализді қосу керек. Маған это полезно, не полезно, что будет, что не будет, былай істесем, ана істесем. Біздер қазір деген, мен айтамын ғой, біздерде коучтар, психологтар көппіз, да, наставник көп қазір, да, там, давай, ананы жаса, мынаны жаса. И пайданы тез көрсетеді, да. Сен былай жасасаң, сразу ақша табасың, былай жасасаң, сен үйіңде болады, ақшаңда болады, машинаңда болады деп айтады, да. Адамға кішкене уақыт бермейді, да, анализға. Біздер бәріміз анализді қосу керекпіз. Например, да, там, мен ойланайын, мына курсты алайын ба, жоқ па, мына жұмысты жасайын ба, жоқ па, қалай болады, мен істей аламын, жоқ па. Біздер қазір давай, ал, істе, бүйт, сөйт, сатып ал, мен саған. Потом сатып алған кейін, ана адам деген все, курсты алады, он потом понимает, что это вообще не его, зачем я взял, и потом такие расстройства начинаются, да. Мен деген, например, курсты сатып отырғанда, мен деген адамға айтпаймын,
ты купи, и я тебе обещаю, что ты там завтра станешь миллионером. Я так вообще никому не. Потому что адам деген ең бірінші өз-өзіңді тану керек. Кім ол? В чем значение? Зачем он на этот мир пришел, да? Что он должен конкретно сделать? Даже біздің балалар келгенде, по дате рождения уже понятно. Не өмірге келген. Бізді біреу оқытуға, что-то такое мы должны понять через этого ребенка. Или почему у нас такие родители, мы тоже должны понять через его дату рождения, почему такие люди нас окружают. Или, например, төрттікпін, да, то ананы хочу, то мынаны хочу, и вот бесконечно у меня цели, да, а правильно последовательные действия я не ставлю. Мен қасында қазір көбісі бестер жүрді, да, бестер, например, информация келді ма, олар деген точные действия ставят, правильно последовательные действия, логика оларда жұмыс жасап тұр. И олар результатқа тез келеді. И менің қасында қазір бестер көп, да. Вот партнер. То есть даже санға байланысты өзіңе танысты партнерді да таңдау керек негізі, иә? Да. Мен де ұтылмайсың. Вот. Біздер деген қазір андай бизнес-коучты өттік. Бизнес-коучингта сразу біздер деген андай адамдарды разбирамыз ғой, кім-кіммен партнер. Вот. И содан кейін обучениеден келгеннен кейін уже екі адамда, екі бизнеспен мен деген уже полностью разобрала. И там где-то давала рекомендацию поменять партнеров, да, чтобы вот не мешали друг другу. Вот. Чтобы потом не... Просто эта энергия так срабатывает. Ты не хочешь, но энергия так работает. Так, 28.05.1970. Здесь прям одни, бүгін деген, как денежная энергия, наверное, сегодня работает. Бірлік, да? Бірлік, болған арасында, я, на 28 ғой, я, бірліктердің арасында ең деген ақшаға мықты адам. Именно ақшаға. Еще здесь тоже бесконечная линия код денег заложен, бірақ та кішкене анай білімі жоқ, да. Көбісінде адамдардың білімі жоқ. Зарабатывать деньги. Мына бірліктер ол. Тағдырына ақша жазылған, бірақ оны қалай табу керек екенін біреу білмейді, да? Или же адасып жүреді, или же білімі жетпейді. Короче, и ол кезде типа вот мен осындай ақшам жоқ деп не себебі мойыма говорю, почему у меня ақша жоқ, да? Надо задаться вопросом, да. Көбісі білімі жоқ, көбісі еще. Мен, например, айтам, білімің жоқ, осындай неде раскрываешь, сидишь адамды, да, вот, допустим, 28.05.1978, да, написано, да, вот послушайте, вот сейчас я ее полностью раскрою, вот она 28 числа рожденная, да, единица, из всех единиц, это человек, который на материальный достаток, да, такая, из всех единиц. Она знает, понимает, как зарабатывать деньги, как зарабатывать, как работать. Через работу, упорный труд, она знает, как зарабатывать деньги. Она адекватно относится ко всем ситуациям, которые к ней приходят в жизни, да? Это проводит через логику и понимает, смогу ли я через правильно последовательные действия достичь того результата, который я хочу. То есть у нее есть и энергия, у нее есть и упорный труд, то есть у нее есть опыт жизни, да, который она знает, что у нее есть возможности, через которые она может зарабатывать деньги. Но у нее нет знаний, как к этому прийти. Вот понимать, как это делать, но нет знаний, чтобы вот реально, да, там все у нее заработало, нет знаний. Потом нет цели, зачем мне эти деньги. Вот адамдар сұрасаң, не үшін саған ақша керек десең, я хочу свободно жить, я хочу путешествовать, да, там, я хочу свои долги закрыть, да, болды. Это, знаете, мен айтам, впустую сказано во вселенную деймін, да, не керек саған ақша, не үшін? Мен квартира аламын, бірақ та квартираны алғанда қандай квартираны аласың? 100 квадрат, $1 миллионға ма или $1 миллион теңгеге алам дейсің ба? Квартираны қай жерден аласың? Алматыда ма, Астанада ма, Көкшетауда? Конкретики нету. Конкретно будет, да? Цели ставить конкретно.
айына мен қанша ақша таба аламын. Тоже, да? Мне нужно много денег. Мен айтам да, біреуіне 1 миллион теңге аз болады, біреуіне 100 теңге көп болады да. Понимаете? То есть адам деген білу керек, айына мен қанша ақша алуым керек. Миллион ба, 500 мың теңге. Не үшін маған сол ақша керек? Прям расписание точно. Зачем вам деньги? Теперь мына кісіде, дальше берем, да? Ошық қалды ғой біздің әрпиямыз. Қазір қайта қосады Альфия. Что-то интернет сломал. Альфия, сөніп қалды. Да, у меня этот интернет как его сбился. Смотрите, у нее там было 28.05.1978. Миссия у нее, сейчас скажу. Миссия у нее 4. То есть миссия — это трансформационная миссия, которая вот она может, знаете, говорить людям вот точные вещи. Вот миссия такая, она не будет там лесом, полем ходить, да, там. Көбісі мына кісіден, возможно, спрашивают очень много советов или рекомендаций. Много к ней могут приходить люди за рекомендациями или за советами. И она может наблюдать вот эти вот изменения у этих людей. Вот. Но этому человеку вот с миссией 4, число сознания 4, я тоже четверка, да, нам нужно быть все время в позитиве. Мы всегда ищем негатив. И төрттерде тез на нелер сбывается мечты и желания. То есть мы за своим языком должны следить. Все, что мы говорим, реально сбывается. Этому человеку нужно всегда находиться в позитиве, потому что даже когда миссию 4 или число сознания 4 обижают, и мы можем негатив в эту сторону человеку сказать, человек тут же станет плохо. Вот так энергия играет, да? Работает. Поэтому на КСГ рекомендуется, да, там, отслеживать за своим состоянием. Вот. И вот эта вот девушка, она, ее предназначение вообще трансформировать людей и вести за собой. То есть заниматься трансформацией сознания людей. У нее вообще данности, как нашего устазу, как у Жаната Курдарова 1.4. То есть он ведет за собой лидер, да, и как четверка он еще трансформирует. Вот. То есть вот это вот у этой вот девушки именно вот это вот, и она может у единиц еще заложено стратегическое мышление. То есть мы не все умеем мыслить, мы не все умеем ставить планы. У нас, допустим, классный такой мастер Суцай, она топ в какой-то сетевой компании, она топ, и она единица. У нее очень большая людей, и как она вот построила вот эту вот компанию. То есть единицы, они еще могут быть сетевиками хорошими. Она научила своих людей двигаться по плану. Вот прям план. То есть единица умеет людей научить стратегическому мышлению и двигаться по плану. Являются хорошие лидеры. Вот. Там вот написано, как пробить финансовую емкость. Как пробить финансовую емкость? Вот смотрите, вы, допустим, дошли до какого-то результата, да? Теперь вам дальше нужно понять, зачем вам нужны дальше деньги. То есть мы пришли к точке Б, как мы разбираем людей, да? Какой-то точки. Сейчас у нас есть точка А. Мы хотим достичь точки Б. Вот вы эту точку Б должны точно расписать, что вы там уже достигли, чего вы хотите достичь. Теперь из этой точки Б увидите следующую точку Б1. Что вы будете делать дальше, когда вы все это заработаете, когда все к вам придет. То есть сейчас вам нужно будет понять, зачем мне эти деньги, для чего и что я хочу дальше иметь, и кем я себя хочу еще дальше видеть. Рахмет Кыштайский.
Рахмет сізерге. Вот. То есть финансовая емкость еще, знаете, когда человек еще не готов к этим деньгам. Вот на бизнес-завтраках, на открытых встречах, да, таких вот, на живых мастер-классах, вот там даю еще практики именно по принятию этой финансовой емкости. Как ее принять, что нужно делать, да, вот, допустим, как пробить свой финансовый потолок. Вот на сегодня сколько вы зарабатываете? Вот, допустим, сейчас ты мне, давай сейчас на тебе проведем этот тренинг, пусть все на себя запишут. Ну, примерно сколько я на сегодня зарабатываю, скажи мне. Кто, ты? Я? Ты сколько зарабатываешь? Когда? В месяц? В месяц, да, сколько я на сегодня зарабатываю? Ну так, примерно. Ну, я зарплату могу сказать? Ну, скажи зарплату. Да, 250 тысяч. 250 тысяч, да? Да. А сколько ты хотела, чтобы у тебя была ежемесячная зарплата? Вот реальную сумму назови. Месячная. Ну, 700 тысяч тенге. Вот. Я хочу зарабатывать 700 тысяч тенге. Вот, допустим, тебе в сентябре месяце пришло 700 тысяч. Куда ты их потратишь? А я не знаю, куда я их потрачу. Вот честно я не знаю, куда я. Поэтому, наверное, эти деньги ко мне не приходят. Вот, видите как? Это я вообще хоть первый раз слышу, чтобы человек сразу сказал, я не знаю, куда потрачу. Вот, понимаете, поэтому многие из нас, мы не можем пробить этот финансовый потолок, потому что мы реально не знаем, куда мы потратим. Вот, допустим, если бы ты сказала, там, 700 тысяч в сентябре я потрачу там, на косметолога 100 тысяч, коммунальные услуги там я закрою 45 тысяч, да, там, платье куплю себе за 120 тысяч, потом куда-нибудь там отдохнуть съезжу, да, там, еще там, понимаешь, вот эту вот сумму 700 тысяч, ее прям нужно разбить на месяц. Потом у тебя приходит в октябре еще 700 тысяч. Понимаете, в октябре 700 тысяч приходит. Ты в октябре эти 700 тысяч тоже должна раскидать. И когда приходит третий месяц, у нас люди вообще не знают, куда им деть деньги. Сумбит. Айдами на ахшана жоямын. Сумбит. Поэтому наша емкость, она, ну, нету этой емкости принятия этих денег. А вы когда... Должен быть постоянный запрос СИСО. Да, вот есть еще одна практика. Еще одна практика, да, заведите себе тетрадь. И каждое утро нужно в тетради себе писать «Не үшін маған ақша керек». Сізде деген 5 болу керек, 5 жауап. Күнде оны жаз. Таңертең тұрасың да, дәптерді ашасың и жазасың «Не үшін маған ақша керек». 5 жауапты жазасың. Келесі күнде это перелистываешь, на новый пишешь. Даже если одинаковые, сонда тек қана біздің миымыз жұмыс жасайды да, мен қалай ақшаны. Сол ақша маған не үшін керек, қайда жұмсаймын. Цели будет, да, видны, да? То есть мы будем запоминать, и у нас уже конкретная цель хоть одно и то же. Жазғанда бүйтіп, бүкіл, особенно әйел адамдар бүйтеді да. Я хочу там, жас там, кредиты свои закрыть, там, косметологу сходить, там, маникюр сделать, да, потом начинается балама, дәптер алып берем, балама, образование, балама, самую лучшую жизнь. Вы себе сделаете лучшую жизнь, айтам, да, солай? Ел адам ең бірінші өз-өзіне күшті өмірді сыйлау керек та. Содан парақшасы бар ма дейді. Бар, конечно. То есть содан кейін сіздер деген қалай, вот когда вы себя удовлетворили, только потом начинаете. И то, допустим, практика берем, да, тоже 100 лучших желаний дейм, да, 100 своих желаний жазады ғой. Когда я марафон вела, тоже бір кісі маған жазды, ой, мына 100 желаний жаздым, не исполняется, все это фигня дейді, да. Я эту тему разбирала, почему не исполняется, потому что мы не пишем свои истинные желания. Свои. Мен балама машина алып берем деген жоқ. Или там, мен балам, хочу, чтобы мой ребенок поступил в университет дейміз, да. Олай емес. Я буду рада, если мой ребенок поступит в университет. Вот тогда не исполнится. А то, что вы хотите в университет, может, ваш сын вообще туда не хочет. Понимаете?
Это две разные вещи. То есть формировать правильно, да, свои эти, да, четко нести руку негізі, да, действительно. И сол үшін, наверное, постоянно да, непонятные сомнения не жүреміз, да. Вроде бы и хотим, но ничего не исполняется, думаем, да. А на самом деле, если мен чисто я верю в то, что егер адам прям вот истинно что-то хочет, вот болады ғой. Действительно болады. Но это надо так истинно хотеть же. Значит, біз даже деньги не истинно хотим. Да. Мы так хотим, керек болса ғой, да, болса бүйтер едім, осындай болады, да. А, наверное, такие прям четкие цели. И чтобы пробить финансы, наверное, надо прям писать и конкретно кәдімгідей цель шығу керек, да, көз алдымызда кәдімгі сол цель тұру керек, если мы хотим реальные деньги, например. Мен мысалы өзім, енді, конечно, деньги это всем нужны, они, чтобы жить там, это, да, но менде ондай цель жоқ екен на самом деле. Я должна заработать в этот месяц сколько-то там миллионов дегенше. Нет у меня. Поэтому я живу на такую государственную зарплату. Саған мәз болып жүріп, бір күнде құрт тастаймын да, соны жүріп, деп жүре беремін. Ну, енді, конечно, у меня есть муж, который меня полностью обеспечит, но тем не менее, да, жаңағыдай, если мы запрашиваем для себя, например, любимый, да, то, конечно, маған тоже много что надо, например. Но у меня видать, это анық цель жоқ. Поэтому мен оны запрос қылдырып, мысалы, вселенныйға жібермеймін. Ой. Куда біздің Альфия ушла? Альфия, ты отключилась. Я вот тоже, да. Вот здесь вот девушка писала, да, комментарий, что зарабатывает деньги, но что, я так и не поняла, я не трачу на психолога, или я не хочу тратить на психолога, я не поняла. Нет, или я не планировала потратить определенные деньги на психолога. Да, деньги приходят, но я их трачу не на психолога. Что я делаю не так? Но есть люди, которым реально нужен психолог, психолог, коуч, там, ментор, наставник и так далее и тому подобное. А есть люди, которым не надо. Значит, вам не надо, не пришло то время, когда вам реально надо. То есть я, допустим, когда продаю, я тоже не продаю всем подряд. Это чревато, да? То есть человек может вообще не готов к трансформации жизни. Или там у меня, допустим, ходят, тоже они что-нибудь пишут, говорят. И когда я, например, спрашиваю у людей, тебе сейчас сказать правду, ты готова это услышать? Или потом? Ты готова это сделать или нет? То есть я человека готовлю, да, к тому, чтобы он что-то сделал. То есть не с бухты-барахта. А есть такие, которые, знаете, через силу, да, там, давай, делай, и пофигу, как ты будешь делать. Там, без разницы, что будет с тобой происходить. Когда вы ходите к психологам, коучам, да, нас много. Выбирайте, вот реально нужно выбирать. Я тоже работала с многими, да, там, психологами, коучами, да, там, ну, у меня такая немножко грустная история, да, 4 года назад у меня муж умер, вот, и я реально работала с психологами, с коучем, то есть я бы, наверное, из этого состояния бы не вышла бы самостоятельно, да, можно выйти, ничего не говорю, есть люди, которые, типа, я сама выйду, но такие люди ко мне тоже приходят, которые до сих пор еще там, ну, есть такое понимание, да, что все в этой жизни предначертано, и у нас жизнь конечна, да? То есть нужно было это принять, эту реальность, что у человека отмерена своя жизнь, да? То есть там, и біздің асқарда осындай болған, да? Типа, мне нужно купить дом, чтобы мои дети не жили там где-то на квартире. Вот единственная цель, всю жизнь он так говорил, всю жизнь. Все, и все, предназначение он своего. То есть следите за тем, что вы говорите, почему у нас многие люди не умеют мечтать. Вот реально не умеют мечтать. И вот я после его смерти я очень много об этом задумываюсь, и я действую только из да, и желаний своих. То есть я это да, и кто ко мне заходит, я это тоже к ним приведу. Потому что вот реально у людей люди не умеют мечтать. Люди не умеют себе пожелать хорошую жизнь. Это вот, я
говорю, мы все живем, 80% людей живет именно в негативе. Нам обязаны что-то сделать. Вот нам, честно, никто не обязан. Ни наш президент не обязан, да, там, ни вообще никто нам не обязан, по факту. Мен айтамын да, көбісі біздің қазақтар бүйтеді да, вот, Токаева посадили, ни хера не делает, да он то, да он все. А вы сядьте на место Токаева, вот мужчинам я говорю, да, вы, блин, иногда на таких мужчин смотрите, бір әйелдің желаниесін не можете исполнить, да, а Токаев сидит там за 18 миллионов переживает. Ну это же правда. Как это? Айтып сондай бар ғой. Ну, Токаева бірдеңке там, ну, бір әйелдің несін таба алмай жатырмыз, ну, за всей страной смотреть, это же вообще деген сияқты. Конечно. То есть насколько у него энергия, да, поднята. Он же всю жизнь как бы такой, да, тоже известная личность, да, там большой опыт жизни, да, у него там очень грамотный. На фоне всех президентов бывших, да, там, я не знаю, из СНГошных, мне кажется, наш президент самый лучший. Ну, я его вообще не знаю, я патриотка своей страны, я обожаю нашего президента, что Назарбаева любила, да, уважаю его, что Токаева за то, что вот даже вот посмотреть все страны, у нас нет такого кризиса, да, там, кроме вот январских событий, да, то, что у нас произошло. Но мы же жили же в достатке, да, и у нас все было для того, чтобы мы создавали. Понимаете, нам никто не обязан ничего делать, ни один президент, никто. Вся наша жизнь зависит только от нас. Вот когда я обратно на себя оборачиваюсь, да, если бы я бы те бы деньги в тот момент в себя бы не вкладывала, жалела бы на этих психологов, коучей, да, там, я бы не вышла бы из этого состояния. Вот честное слово, я бы не вышла. Я бы все бы сидела бы и ныла бы. Вот я же еще четвертая негативщица, да, там должны. Вот. Я бы сидела бы и ныла, что мне все должны. Вот. Четверка деп енді мен ана елігайымды өзім ана четверка я его определила, блин. Я говорю, сен вообще, блин, негативщик ходячий. С утра уже, как она просыпается до ночи, пока не уснет, целый день негатив. И бәріміз күліп жүрсек, жалсыз жылап жүреді. Бәріміз ұнаватса, оған тек ұнамай қалады. Сондай, да? Я действительно дедім ғой. А то, что, почему наша тема же тоже написана была, да, как мои цифры на мою как бы работу повлияли. Да, действительно, ты когда начала описывать, то есть мен цифрами, да, я 8, например. Вообще 8 классная цифра, оказывается. Көп адамдарды қарап отырсам, во-первых, они очень денежные. Я так бүйтіп тоже анализирую по подругам, этим, кто 8 деп ше, денежные. Даже ты не работаешь, деньги просто так приходят. Ну, это, да. И цифра работает реально. Потом то, что мы обязательные, мы лидеры, например, да, и именно вот это лидер деген кезде я вот эти качества свои только в своей работе проявила. То есть моя работа помогла мне проявить вот эти качества, которые не заложены еще моими цифрами, да. Поэтому это как бы наша тема про это, да. И я такая, да, действительно, и это последние годы, вот, сейчас мне сколько вообще, 37, да? Вот, да. Вот ты же говорил, тут 33, бірдеңке, да. Сол жастан бастап я как раз начала активно работать как бы в своем отделении и стала заведующей, да. И вот сол жылдары действительно мое лидерство, оно как бы проявилось реально. И я прям ощутила вот эту силу в себе, уверенность в себе, вот эти качества в себе, да, лидерские, да, что я, оказывается, могу. А везде, например, в школе я бы не была такая. В школе я была такая тихоня, отличница, ешқандай не емес, первый не емес никогда там. Сама по себе там только өлеңімді айтып, әнімді айтып, солай жүрген адам едім. А именно вот эти годы последние, вот от существен бастап, например, у меня вот это проявилось. Например, вот это вот. И я увидела в себе вот эти качества. И ты мне когда начала описывать, я говорю, да, действительно, говорю, это есть такое. Нет, деп айта алмаймын мысалы. Да, у Бахыт миссия один — лидерство. Хочу быть первой, хочу руководить, хочу, чтобы все за мной шли и делали так, как я скажу. Вот это и есть миссия. Да. Вот. Да. Кто здесь хотел бы еще, есть какие-то, как можно посчитать свою цифру и где можно результат посчитать, интересно. Очень. Напишите свою дату рождения. Вот смотрите, день вашего рождения, это ваше число
сознания. А когда вы все цифры складываете, это ваша миссия. Все цифры складываются, получается ваша миссия. Очень много информации про число сознания и про миссию в Ютубе. Жанат Ага сам рассказывает, и очень много нас мастеров, которым мы рассказываем. Вот. Про число сознания и про миссию вы можете про себя. Менде төрт екенмін, еще ашыла алмаймын, беруге советті қатырамын, өзім келгенде басылып қаламын. Смотрите, төрттерге во всем нужно искать позитив. Это вот наша мантра «Я во всем ищу позитив». Даже если негативная ситуация, то нужно делать, искать из этого тоже, да, позитив. Для чего мне это сложилось? Я карту желания делаю с 8-9 класса. Сейчас смотрю по тем картам, желание исполнить примерно 80-90%. Что интересно, я особо чем-то не занималась, но каким-то образом исполнялись мои желания. Карта желания вообще работает от 3 до 5 лет. Вот реально от 3 до 5 лет. И бағана сен бақытты айттың ғой, да, вот ключевое ты сказала, писать. Көбісі уже еріншекпіз да, жазғымыз келмейді да, наверное. Что это время, да, мы уже в телефоне даже вот так сидим. Аже негізі адам жазу керек. Почему? Потому что мы через вот эту вот писанину передаем уже мозгу команду, что нужно это делать. И у нас уже во время писанины вот образовалась нейронная связь в теле и образовалась нейронная связь в голове. И поэтому мы начинаем действовать. И вот про карту желаний тоже хотелось задавать, да? То есть не просто там красивые картинки наклеить. Я эти карты желаний марафон делала, сама их составляла, клиентам раздавала, там уже с готовыми картинками, все есть в электронном варианте. Вот. И там я еще как рекомендацию давала, вот эти же есть стикеры, да? Стикеры писать. Там, допустим, я хочу в Париж, в каком году, в какой месяц, с кем я хочу в Париж, что я хочу посетить, и за сколько бы мне эта поездка обошлась. А может быть, вообще бы мне бы подарили поездку в Париж. Прям вот написать нужно под каждую вот картинку, и тогда вот реально это работает. То есть не просто картинку приклеили, а вот чтобы заработало. 01-12-84 дейді. Қалай? 01-12-84. Вот тоже единица, да? Чистая единица, чистый лидер. Чистый лидер. Я хочу все, чтобы было, как я хочу. Все должны вокруг него там бегать, и все должны исполнять то, что человек этот говорит. Бірлер, да, сондай. Еще раз, как? 1, 12. 4. 1984. 1, 9, да? Миссия 9. Такая миссия тоже. Я сейчас вас всех буду победить. Миссия 9 это она миссия, да? Пришел, увидел, победил, у них лозунг есть. Всех хочу победить, чтобы все делали так, как я скажу. Я вам еще помогу. То есть здесь вот есть такое двойственное. Или единица помогает, показывает путь, да? Или они так говорят и уходят. Все, сами делайте. А на то она будет помогать. То есть это вот предназначение такое, служение обществу. Предназначение, да? Человека — это служение обществу, показать путь, как прийти к лидерству, как достичь какого-то цели, да, там, или как выполнить определенный план. Вот человек может вот это вот научить, показать, привести, да, через работу. Вот. Тут вот 06-02-1988. Адилбек қызы, шестерка, алтыларды вообще негізі Құдай жақсы көреді дейді. Былай айтады да. Алтыны Құдай жақсы көреді, Құдай жақсы көреді алтыны, беспен Құдай сөйлейді. То есть пятерок нужно слышать, что они говорят. Вот они говорят правду. И нужно делать так, как они говорят. Бестерді сөйтіп айтады, да? И алтылар, я же говорила, да, до этого, рожденные в эмоциях, но у них всегда есть деньги. И чтобы у них всегда были деньги, им нужно высыпаться. Вот именно такая рекомендация именно для шестерок, чтобы олар ұйықтағанда Құдай олар үшін жұмыстың бәрін істеп қояды дейді ғой. А так они в эмоциях и наоборот вот все делать. Вот, поэтому высыпаться вам полезно дейді ғой.
По миссии вы 8, 7, по миссии 7. Такая девушка, да, Адильбек, такая жгучая девушка. Ваше вообще предназначение, я не знаю, чем вы занимаетесь, но ваше предназначение заниматься вообще в сфере сексологии, да, там прокачка женственности, вот такое вот именно у нас сейчас такое, да, когда вот на таких личных разборах или когда я веду закрытые какие-то разборы, да, там и встречи, очень много у нас сейчас проблема, да, сексуальных взаимоотношений между женой и мужем, между женщиной и мужем, особенно у нас у казашек. Это же уят, вот. Но мы как-то рожаем по 4, по 5 детей. Вот. Но вот эту вот сторону, да, там мало кто у нас раскрывает, и всем страшно про это говорить, стыдно, вернее, говорить. Этому никто не учит. У нас не учат зарабатывать деньги и не учат, как создавать семью и как жить в семье. Это 2 проблемы, которые нас не учат. Ни в школе, ни в университете, нигде. Вот. И поэтому у этой девушки вообще есть такое предназначение заниматься именно вот такими вот делами. Так будем говорить. Я не знаю, чем вы занимаетесь. Можете написать в личку. Я юрист. Юрист. Вот как вам, насколько вам кайфово работать как юрист? Если вот она ответит. Это не моя тема. Да, потому что у нее предназначение вообще заложено совсем другое. Вот. Ну, вообще вот эта психология, цифровая психология Дима, это как называется, да? Да, это психология по дате рождения, цифровая психология называют ее по Сюцай. Если слышали науку Сюцай, основатель у нас же все думают, что он кыргыз, он не кыргыз, он казах, он найман, родом из Семея, у него есть семья, жена, дети, внуки, да, там. Это не китайская психология вообще, да, там, то есть он сейчас такое возрождает вот это вот направление, да, бақсы. Қазақтарда баяғыда бақсылар болды ғой. Вот, то есть біз қазақтарда емшілер болған жоқ. Қазақтарда тек қана бақсылар болған. И мына сөзді бақсыда именно совет үкімет келгенде у нас это ее уничтожили, выкорчевали, да, у нас это слово. У нас очень много слов казахтарда, их просто уничтожили. Почему? Потому что Советскому Союзу в тот момент было невыгодно, чтобы казахи были умные, да, там, чтобы казахи владели какой-то энергией, да, там, почему не могли в тот момент русские понять, почему они не могут долгое время подчинить именно казахов. Потому что мы владеем все вот этой вот энергией большой именно казахтар. Вот. И как бы вот в советское время хотели это уничтожить, и сейчас он это возрождает. Вот. То есть Токаев его признал, да, признал эту науку, что это истинно казахская наука, да, там в Егове даже есть подтверждение. Вот. И я одна из тех лиц, которая получила медаль «100 новых лиц Казахстана» от Касым-Жомарта Токаева нашего, да, то есть по его программе. Вот. То есть как бы это патриот своей страны, и он такой за то, чтобы наша казахская, да, там философия жизни наша возродилась. Почему, допустим, у нас бич, да, 72% разведенных людей в Казахстане, и мы на 2-м месте в мире. Хотя это нашему казахскому менталитету вообще никак не лежит, согласитесь. То есть мы такие женщины, которые всегда стояли за мужчиной, да, там, баяғыда біздер шешелеріміз айтып отырғанда аким келе жатыр дегенде біздер деген сразу, да, акиміз келе жатыр дегенде сразу как-то по-другому себя вели. А сейчас мы мужчину вообще ни во что не ставим, понимаете? И поэтому он сейчас за то, чтобы вот эта вот иерархия, да, соблюдалась между мужчинами. Да, иерархия взаимоотношений, да, то есть когда ко мне приходит женщина, я сразу говорю, если возможно, приведите своего мужа на сессию, чтобы брать вот эти вообще 2 стороны. Почему у нас мужья не зарабатывают? Потому что мы их гасим как женщины. Помните о том, что у Аиля там, да, энергия больше, чем у мужчин. Поэтому қазақ бекер айтқан жоқ. Энергиямыз көп, дамымыз көп біздің. Қазақ бекер айтқан жоқ, да, әйел адам или еркекті адам қылады, или сайтан қылады, да? Иә. Я согласна с этим. И өмір өзі соны көрсетіп жатыр по жизни.
И вообще, вот этот, мен бір рет подружкамнан тоже, она обучилась на психолога, закон иерархии туралы айтқан кезде, мен оған дейін ол туралы естімеппін вообще. Потом я начала гуглить это, то есть что такое иерархия вообще? Это вообще, это как бы суть жизни, это вообще философия жизни, я так думаю. И это очень правильная вещь. То есть бірақ ол иерархия біздің қазақтың несінде, өмірінде вообще атадан бері ол болды, өмір бойы болды. То есть басшылық еркектерде, одан кейін әйелдер деген сияқты, да, как бы женщины. А қазір мы хотим, типа, нет, женщины вот в первое место, вы что, деген сияқты, да, мы вот это хотим сделать. Но тем не менее, вот этот закон иерархии деген, это вот ата-ана, потом вот эта семья, әке бірінші орында, потом ана, одан кейін бала деген сияқты, вот это вот даже ата-енемен тұрған кезде де үйде иерархия не істемесе, сақталмаса, то үйде вообще береке болмайды. И действительно, где қай үйде әке төрде отырмайды, сол үйде уже онша не жоқ, береке жоқ. Знаете, а где каждый находится на своем месте, да, то ол үйде действительно қарасаң көзің қызығады кәдімгідей. Поэтому сама жизнь это доказывает, и мен өзім де, по сути дела, соны көзім жетті, что советтік өмірде, мысалы, бізде вот этот закон иерархии, он вообще пропал просто. У нас тут еркектер барлығы ішіп кетті, там әйелдер жұмыс істеп кетті, и вот такой хаос болып кетті, да, непонятный, да, вообще, да, и роль мужчин вообще упала, как бы, да, сондай болып қалды. И оған дейін де бұрынғы кезде ондай болған жоқ қой, по идее, да, мысалы, киіз үйден бастайтын болсақ даже өмірімізді, ол кәдімгідей үйде отағасы, одан кейін отанасы, жаңағы бала, одан кейін келін деген сияқты сондай бөлінді ғой, мысалы. И сол кезде действительно қарасаң, даже фотолардан қарасаң, суреттерін, это все қазақтың берекелі отбасы. А қазір вот это все потерялось. И вот қазір уже... қазір современная жизнь, когда вот эта европейская к нам вошла, и теперь у нас наоборот теперь думают, да, что вот, теперь почему, типа, там, еркектер бүйтеді, әйелдер ұрады, анау-мынау, а женщины, типа, қалды. Я не говорю, что әйелдер ұру керек деген сөз емес, просто что роль женщины должна быть, она должна быть главной. И почему это неправильно, я считаю, да, что қай отбасында болмасын, где женщина начинает уже себя вперед двигать, чем мужчина, даже если он бедный не зарабатывает, все, сен еркектің жолын қиып тастайды екенсің. Да, еркектің жолын қиып тастайды. Кім әйел начинает, ой, ну ақша таппайды, мен шығамын да, мен там хоть нан сат, хоть трусы сат, хоть не сатсам да, мен ақша табам, мен өзім жүгірем, өзім не істеймін дейтін болсаң, өзім не істейтін болсаң, все, сол моменттен бастап сенің еркегің уже почти еркек емес болып қалады. То есть сен оның полностью энергиясын бұл ғаламдағы жауып тастайсың. И все, потом уже сен бүкіл ответственностьті өзіңе аласың да, өзің мен несчастная женщина, өмір бойы жұмыс істедім, ештеңе алған жоқпын, вот я маған гүл сыйламайды, и вот это начинается. Просто вот эту роль нельзя беруге болмайды еркекке. Сен әйел өзінің орнында все-таки әйел. Какая бы ты там сильная не была, там, не знаю, может, ты где-то директор, может, ты где-то там, не знаю, президент, там, да, там, керім зарабатываешь, но тем не менее, әйел, когда үйінде әйел болып қалатын болса, то все нормально будет. А если это мы теряем, то уже все. Там уже дисбаланс пойдет, это обратно вернуть и мужчину вытащить еще вперед, это очень сложно. И сол жерде уже бітеді. Мне не нравится мой муж, там, я хочу развестись, деген осыны пайда болады осы әңгіменің бәрі. Ол менің қазіргі уақыттағы менің түсінігім, мысалы. И я так соны, и каждый раз я себе это доказываю, вот смотрю, где активничать начинают женщины в семье, все. Мужа нету, его не видно даже. Куда-то пропадает он вообще. Даже көзі көрмей кетеді, көзін көрмей кетеді. Сондықтан не старайтесь. Мен сөйтіп айтар едім, не надо стараться, вот я заработаю, ты сен үйде отыра берші, я там сама, вот это не надо делать. Все-таки қалай болса да, вот сам заработай, сам создал семью, давай деп үйдің тазалығын, берекені сөйтіп істеп отырсақ, у мужчины просто вот эти чакры откроются. Энергиясы таусылмайды, да, деген сияқты. И он этим вдохновляется, ол үймен вдохновляется. Мен өзім ойлаймын, кез келген еркекке үйде жаңағыдай
балалар киюлі, әйел тамағы, настроение сондай болып жүрсе, ол мотивация, любой бас дейтін еркекке это мотивация. Да. Так что, если вы работаете для себя. Женщины просто работают для себя, Да. для собственного удовольствия, да, чтобы самой, как говорится, не отупить, так будем говорить, да, грубо говоря, а доходиться в развитии, наполняться. То есть мы можем уставать от быта, но просто наполняться. Там, я сейчас со всей ондай болмау керек. Еркек адамның орнына тұрамын да бәрін жасаймын деген ондай болмау керек. Наоборот, еркек адам бәрін жасайды. Да, за свою жизнь, которую он берет. Меня слышно, да? Да, слышно. Ага. Вот. То есть здесь как-то так. Вот. Все хорошо, все понятно. Егер қыз-келіншектер действительно өздерінің туылған жылдары, туылған күндерінің, айларының сандарына қатысты өзі туралы бір характеристика білгісі келсе, жалпы вообще в отношениях с мужем, с подругами, с друзьями, в семье, с родителями, да, оның барлығын Альфияның айтуы бойынша жаңағыда қарап үйлестіруге болады. Сондықтан егер оған енді мен ол бір сенетіндей нәрсе емес, ол просто как бы, как называется, такие факты, да? Факты, да? Это действительно описывает. Мысалы, мен балаларымның барлығын Альфияға қаратып нестеттім, жол сандарын барлығын оқыттым. Мысалы, действительно өзінің точно шығып тұрады. Не знаю, это совпадение, это реально или так, да? Но, тем не менее, мысалы, мен уже соған қарап, өзім балаларымды начала описывать уже. Всем надоед деп ше. И уже солмен күнделікті өмірде уже работать над этим. Вот. Поэтому давайте развиваться, давайте өзімізді танып білейік. Все-таки мен қазір ойлаймын, мен басында бұрында ойлайтын едім, вообще зачем вот это психолог деген, зачем вот это коуч деген сияқты. Но тем не менее, коучтың да коучы бар, психологтың да психологы бар ғой, енді түр-түрі бар қазір ше. Диплом алып жүре беретіндер бар да, мысалы, онлайн оқып, мысалы, ол емес, все-таки действительно дипломы бар, то есть оқыған, да, который занимается, болеет этим делом, да, адамға көмектескісі келетін сондай адамдар болатын болса, әрине жүгінуге болады. Потому что тығырыққа тіреліп қалатын өмірде ситуациялар өте көп. Қиын жағдайлар өте көп. Мысалы, то же самое ты сама, например, да, когда муж умер, тебе надо было выходить из этой ситуации, 4 баламен қалдың, мысалы, салынбай, до конца салынбаған үйде, мысалы, да. И вот тоже біз оны түсінбейміз, пока Құдай сақтасын, это адам басынан өтпегенше, әрине, деп ойлайсың да, но өзің басынан түскен кезде, действительно, сондай кезде сені миыңды оятып, здравый умды қосып, да, сені жаңа кішкене саған күш жігер беретін сондай психолог немесе бір көмекші негізі керек. Біз адамның миы дейтін кәдімгідей қуып кетуге тез дайын. Жаман ойларға кетіп қалуға тез дайынбыз. Өзімізді біріне тығырыққа тіреп жіберуге, немесе бітті күңіреніп кетуге, бітті все, на этом жизнь заканчивается деп ше, депрессия кіріп кетуге адамдар оказывается дайын екен. Мысалы, да? Именно бұрында сенбейтін, что такое депрессия вообще? Как это вообще люди ондайға кіріп кетеді? Но действительно, я работаю со студентами, мен оны көрдім, студенттердің де арасында даже кішкентай бала бола тұра, мысалы, сонда действительно депрессияға кіріп кететін балаларды мен мысалы көрдім, да. Ата-анасы жоқ, қасында Қытайдан бір бала бар да, Қытайдан көшіп келген, ата-анасы шекарадан келе алмай қалғанда, он один здесь остался, получается. Ата-әжесі бар. И он где-то 6-7 лет здесь один, представляете, самый подростковый возрастан базар, он один. И он в конце, вот когда он поступил, то есть вот такой талантливый это, и вдруг он падает в эту депрессию. А мен түсінбеймін, что с тобой, не болды саған? Үндемей қалды да, то есть сөйлемейді вообще. Көрмей қалды. И уже оқудан шығарамыз деп, все уже, мынау, мен ойладым, псих деп ойладым. Мынау, наверное, бірдеңе жетпейтін шығар мына балаға деп. Но он какой-то странный дедім. Мен одан қорқам дедім. Вдруг балаларға бір нәрсе істеп қояды. Он үндемейді, сөйлемейді, қарайды да жүреді. Или он шпион деп жүрміз. Может, он шпион деп ше. И потом папасы приехал, как-то получилось, что на баланың ашылғанын көрсеңіз, я его не узнала. Я его просто не узнала. Саған не болды дедім. Саған не болып кетті? Сөйлеп кеткен ғой, көзі жанып, апай, мен келдім. Мен вообще түсінбей қалдым, саған не болды?
енді айтты, сонда өзі айтты, апай, мен депрессияға түсіп кеттім деп. Мен сол кезде оказывается депрессия дейтін осындай болады екен ғой деп ше, өзім маған жаңағыдай вообще андай өмірге деген нем түсіп кетті, жаңағыдай құлшынысым түсіп кетті, ойлар келе береді, миым демалмайды. Міне осындай әңгімелер айтты да. И мен сол кезде түсіндім, что оказывается действительно депрессия деген адамда бар екен ғой деп ше. Мен мысалы көп нәрселерге, мен өзім фактичный адаммын да, андай есть, нет, все, сондай адаммын да. Советским мышлением, да. И сол кезде мен действительно түсіндім ғой, вот ата-ананың балаға влияниесі. Папа приехал, он вышел из депрессии. Вообще көзі ашылып сөйлеп кетті ғой бала дейтін. И вот сондай кезде именно сондай бір адам қасында, көмекші адам мысалы, может даже туысың айта алмар оны, может ата-анаң саған ондай көмек келтіре алмады, но вот сондай біреу здравым смыслом саған бір айтса бір сөз, да, мысалы сені дұрыстайтын, то я думаю, психологтан неге қажет болып қалады. Тем более қазір саған психолог керек па? Четверка моя. Моя четверка это возможно. С утра до вечера осындай. Да. Рахмет сізге, Альфия. Альфияның көмегі керек болса, қыз-келіншектер, жігіттер де бар қарап отқан жандан бері хабарласыңыздар, таныстарыңызға, туыстарыңызға, ата-аналарыңызға, любой ситуацияда мысалы бір сондай бір көмек керек болса, немесе просто разобраться в себе дейді ғой, да, мысалы, то, пожалуйста, Альфия көмектесіп болады. Мен Альфиямен бір күн кездестім, и она такая конкретная, то есть конкретная. Я жоқ сондай нәрселер айтады. То есть андай бірдеңелерді придумать етіп, ондайсы жоқ. Сонысы маған ұнады. И маған мысалы Альфиямен беседовать очень приятно. Все-таки тоже өмір көрген адам, бала шағасын бағып отқан келін, и ана деген сияқты. Сондықтан полностью сеніп, жаңағыдай жүгінсеңіздер болады. Рахмет сізге. Баршаңызға рахмет за прямой эфир, что пригласила, не отказала просьбе, да, там сколько я прошу, как бы не отказывайте, рахмет, что салан, что қайратқа. Вот, очень рада со всеми познакомиться. Арды бирді қазақша сөйлеттің. Вот, ең бірінші өзімді мына психологияна келгенде қазақшада оқыдым. Конечно, қиын, көбісі сөздерді қиын айтуға, бірақ та жеткізе аламын. Вот, так что аккаунт бар менікі, мына кірсеңіз көресіз менің аккаунтымда. Қазір менде акция болып жатыр. Мен қазір міндетке жазайын тоже. Вот. Осы аккаунтке кірсеңіздер болады. Комментарийға написала. Да, можете аккаунтқа жазуға, можете аккаунттың ішінде прямо сразу менікі WhatsApp номерім тұр. Любой присоединяйтесь. Экспресс-консультация безоплатно. Кто в Алмате, приглашаю на бизнес-завтрак, который состоится 23 сентября. Вот, можете прийти на завтрак. Там я еще буду рассказывать очень много чего. Так что залетайте, заходите. Приятно было со всеми познакомиться. Баршаңызға тек қана бақыт тілеймін. Әйелдердің бақыттарын тілеймін. Тек әйелдер өз орнында болса, бәрі бақытты болады. Все, рахмет, сау болыңыздар. Давайте. Пока, всем пока.